студенттер, біз бүгін 9-шы дәрісімізді бастаймыз. Жылу желілерінің конструктивтік элементтері. Сіздерге оқитын энергетикалық желілер кафедрасының аға оқушысы Агилбаева Мереке Жанатовна. Жылумен қамту жүйелерінде жылу желілері негізгі буын болып саналады. Оның құрамына жылу құбырлары, температуралық ұзартуларды қабылдайтын компенсаторлар, жылжымайтын және жылжымалы тіреулер, түйін және аралық жылу камералары, кейбір жағдайларда сорғыш бекеттері кіреді. Жылу желілерін жер үстімен немесе жер астымен өтпейтін, жартылай өтетін каналдардан немесе каналсыз кесуге болады. Жылжымайтын тіреулер құбырларды белгіленген нүктелерді қозғалтпай бекітеді және температуралық деформация мен ішкі қысым арқылы күш әсерлерін қабылдайды. Жылжымайтын тіреулер орналастыру арқылы жылу желілері тәуелсіз учаскелерге бөлінеді. Жылжымайтын тіреулер болаттан немесе темір бетоннан жасалады. Олардың конструкцияларын таңдау, құбырларды төсеу мен оның орналасуына байланысты қабылданады. Тіреулер дегеніміз жаңағы біз құбырларды қозғалтпау үшін бекітуге арналған құрылғыларды айтамыз. Жылу желілері мен жер бетімен төселу кезінде әдетте хомутты тіреулер қолданылады. Олар құбырды жарылыс болған жағдайда жерге құлаудан қорғайды. Алдымыздағы тұрған суретте көргендей жер бетімен төсеуде жылжымайтын тіреулерді көріп отырмыз. Бұл жерде шетті тіреуде екі жақтан тіреулері сақиналарды дәнекерлейді, және фланецті, касынкалар мен фланецтерді. Олар арқылы күштер беріледі. Осыдан шетті тіреулер негізгі күш қуатын талап етпейді. Өйткені күштер оған тек қана орталықтан беріледі. Сол кезде күштер деп айтып отырғанымыз қарапайым тілмен ол жаңағы равномерное распределение силы тяжести деп айтады, иә? Сол үшін жаңағы біз бұл құбырлардың ең басында бұларға тіреуіштерді қояр алдында біз құбырлардың диаметрін, оның онымен өтетін жұмыс денесі, су, ыстық судың көлемін біліп, расчет жасап алуымыз керек. Ондай есептеулерді біз гидравлический расчет деген пән болады, сіздерден сол жерде сіздерге қырсырын түсіндіреді. Жылу жер шетті тіреуде, мына алдарыңызда шетті тіреуіштер, жылжымайтын шетті тіреу. Шеттік тіреулерді канал ішіне орнатқан су мен ауаның өтуі үшін тесіктер жасайды. Нәтижесінде орналастырылған жылжымайтын тіреулер көмегімен жылу арнасы түзу сызықты учаскелерге бөлінеді. Олар әртүрлі құбыр диаметрінің өлшемдеріне ие. Осы учаскенің әрбіреуіне компенсатор саны мен түрі таңдалады. Оның тәуелділігінен жылжымайтын тіреулер саны да анықталады. Темір бетонды тіреулерді орналастырғанда бетонды тас жылу камера мен канал жабындарымен қысылады. Жылжымайтын қорғанды тіреулер түйіндік жылулық камералар мен каналдарда, ал маңдайша тіреулер түйіндік және аралық жылулық камераларда орнатылады. Жылу каналдар мен камераларда өз-өзін
көтеретін булат конструкциялары, сжиматын тіреулер қолданылады. Олардың конструкциялары алдымызда көрсетілген, мына суреттерде көрсетілген. Мына 3-ші суретте бұл булат конструкциялы маңдайша жылжымайтын тіреу. Ал екіншінде булат конструкциялы қырлы жылжымайтын тіреу. Бұл жерде қараңыздар. Күштелген жастық, күштелген подушка дейді ғой, абест жіп, абест жіп міні, мына жерде орнатылған, және де күштелген тіреудің қосымша жүзігі. Жылжымайтын тіреулерге тек күштер компенсаторлар реакциясымен, учаскенің табиғи компенсациясымен жылжымалы тіреулерде екелу күштері әсерінен, немесе негіздегі каналсыз төсемде және ішкі қысымның тұрақсыз күштерінен беріледі. Алдымыздағы 5-ші суретте бұл алдын-ала жылу оқшауланған болат құбырлардың тіреулері. Бұның сырты теплоизоляционный материалмен жылу оқшауланады. Содан кейін барып, алдын-ала сосын барып, олар бір-біріне жалғану арқылы орнатылады. Жылжымайтын тіреулердің максималды өзінің берілген арақашықтары болады. Ол арақашықтарды біз санап есептеп алу үшін, ол үшін бізге арнайы кесте беріледі. Сол кестеде біз осы мәндерді аламыз. Бұл жерде қараңыздар, кестеде п-тәрізді компенсатор үшін, сальникті компенсатор үшін жылжымайтын тіреулер арақашықтығы, жылу тасымалдағыштың жұмысты қысымы мегапаскальға тең және температурасы. Алдында бірінші бізде құбырдың шартты диаметрі миллиметрмен беріледі. Сосын сіздер жаңағы жылу алмастағыштың жұмысты қысымын көре отыра, олардың диаметріне байланысты, сіздер оның температурасын және арақашықтығының жылу қысымын белгілеп аласыздар. Мысалы, егер де арақашықтығы құбырдың диаметрі 25 мм болса, және де қысымы 0,8 мегапаскаль, ал температура судың жұмыс денесінің температурасы 250 градус болса, сіздерге п-тәрізді компенсатор үшін 50 метр арақашықта болу керек тіреулердің арақашықтығы. Ал мына жерде сальникті компенсаторлар үшін ол 100 миллиметрдан кейін ғана салынады екен. Оған дейінгі миллиметрді кішісі болмайды екен. Өзіндік компенсация бар кезінде жылжымайтын тіреулердің арақашықтығы кестеде п-тәрізді компенсаторға берілген ұзындықтан 60% айырмасында қосылады екен. Жылу желілері құбырларының температуралық деформациясын компенсаторлар арқылы қабылданады. Жылу ұзаруын қабылдап, пайда болатын күш әсерлерін жояды. Жылу желілерінің құбырларында осьтік сальникті және сильфонды компенсаторлар қолданылады. Олар жылу камераларында орнатылады. Компенсаторлар жылжымайтын тіреулердің арасында орнатылады. Қабылданған компенсатор түріне байланысты құбырлардың берілген ұзындығына жылжымайтын тіреулер саны қабылданады. Жылжымалы тіреулер белгілі нүктеде құбырдың салмағын
және жылынған құбырлардың ұзаруын осы бағытта қабылдайды. Ішкі қысым мен температуралық деформация кезінде еркін қозғалуын қамтамасыз етеді. Жылжымалы тіреулер жылжымайтын тіреудің арасында орнатылады. Қарапайым төсеуде өтпелісіз каналдарда және тоннель мен коллектор түбінде сырғанамалы тіреулер қолданылады. Жер үстімен төселген төсемде ілінбелі сырғанайтын және кронштейндерде сырғанамалы тіреулер, мачталар мен эстакадалар қолданылады. Каналсыз төсемде жылжымалы тіреулерді тек қана өзіндік компенсация мен компенсатор нишалары каналдарында орналастырады. Жылжымалы тіреулер конструкциялары бізде 6-шы суретте көрсетілген. Мұнда жылжымалы тіреуде орнатылған жылу құбырларына салмақ жүктеме әсерінен ол жүктеме деген жылу тасымалдағыш пен құбыр салмағы оның үстіне оқшаулағыштың конструкциялық салмағы кейде бұл жерде біз расчет жасаған кезде желдің жүктемесін де айтамыз. Соған байланысты майысады және онда майысу кернеулері туындайды. Олардың мәні тіреулер арақашықтығына тәуелді болады. Осыған орай есептің негізгі мақсаты тіреулер арасындағы максималды аралығын анықтау, онда жіберілетін мәндер майысу кернеулеріне сонымен бірге жылу құбырының тіреулер арасындағы майысу көлемінен аспайды. Ілінбелі тіреулерді құбырларды тіреулердің құбырларын ұстынға, эстакадаға, кронштейнге, ғимарат қабырғасына қолданады. Ілінбелі тіреулердің кемшілігі бұл құбыр қисаюы мен майысуы және олардың пайда болған әртүрлі құбыр нүктесінің жылжуы. Олар компенсаторға жақындаған сайын жылжу көбейеді де, ілмек пен құбырдағы кернеу соғырлым қозғалады. Сондықтан құбырларды ұстайтын стоптарда орналастырғанда құбыр диаметрін қысқартады және кішіретілген ұзартулармен іледі. Ал үлкен диаметрлерге сырғанамалы немесе сырғанайтын тіреулерді қолданады. Бұл алдымызда көрсетілген суретте бұл жылу құбырларының жылжымалы түбірлері, тіреулері, бұның тіреулерінің қырынан салынғандағы кескінделген суреті. Ал мынау бізде жылу құбырларының жылжымалы тіреулерінің практика жүзінде көрсетілетін шынайы түрі. Компенсаторлар құбырларда осьтік бағытта ұзартуға қатысады. Нәтижесінде құрылғыларға және жылу желілерінің тіреу конструкциясына кернеу азаяды. Компенсаторлар жұмысының принципіне қарай олар осьтік және радиалдыға бөлінеді. Осьтік компенсаторлар жылу құбырының тік сызықты учаскелерінде орналасады. Компенсациялық күш осьтік ұзартуға беріледі. Мұны алдарыңызда 8-ші суретте құбырдың осьтік компенсаторы. Мына жерде кескінделген бұл инженерлік тұрғыда берілген бұның сұлбасы осьтік құбырдың осьтік компенсаторы. Ал мынау шынайы практика жүзінде кездесетін күйі. Осьтік компенсаторларға сальникті, сильфонды, линзалы және П тәрізді компенсаторлар жатады. Радиалды компенсаторлар әртүрлі конфигурацияға ие және осьтік пен радиалды күштерді компенсациялайды. Сальникті компенсаторларды орнату үшін аралық камералар қарастырылады. П тәрізді компенсаторлар сальникті компенсаторға қарағанда
көп орын алады. Сондықтан оларды тек қала шетінде және диаметрлі кіші жылу желілерінде қолданады екен. Жылу құбырларының ұзаруын біз мына өрнегімен анықтаймыз. Бұнда дельта L құбырдың есепті толық жылу ұзаруы миллиметрмен, үлкен L құбырдың жылжымайтын тіреулер арасындағы арақашықтығы өлшем бірлігі метр, температура, бұл жерде Т жылу тасымалдағыштың есепті температурасы, температура М индексімен сыртқы ауа монтажының температурасы, ал А ол сызықты таратудағы коэффициенті, жылу тасымалдағыштың есепті температурасына сәйкес қабылданады. Болат құбырлар үшін бұл жерде 75 градус болғанда, коэффициенті, таратудағы коэффициенті 0,012 миллиметр болады. Егер де ол 150 градус температура, жылу тасымалдағыштың есеп температурасы 150 градус болғанда, сызықты таратудағы коэффициенті 0,10/125 миллиметр болады. Ал егер де жылу тасымалдағыштың есепті температурасы 225 болғанда, бұл жерде коэффициенті, оның тарату коэффициенті 0,13 болады екен. П-тәрізді және С-типті майысқыш компенсаторларда жылу құбырларының ұзаруын мынандай өрнекпен қабылдайды екенбіз. Мұнда Е компенсацияланған кернеуді ескертетін релаксация және 50% көлемде алмалы созылуды ескертетін коэффициенті 0,5 деп қабылданады. Санитті компенсаторлар зауыттарда ТД 4903 10 сериясымен жасалады. Олар бір жақты және екі жақты етіп өндіріледі. Екі жақты компенсатор жылу камералар санын азайту үшін қолданылады. Өйткені құбыр учаскесін бөлетін жылжымайтын тіреулер қондырылады. Санниктік компенсаторлар есебі ұзартудан пайда болған температура күшімен анықталады. Бұл жерде 9-шы суретте санниктік компенсаторлар берілген. А суретінде бір жақты санниктік компенсатор, ал А суретінде екі жақты санниктік компенсатор. Нақты компенсацияланатын есепті мүмкіндік бізде компенсацияланатын есепті мүмкіндікпен компенсатордың түріне және құбырдың диаметріне байланысты арнайы анықтамадан қабылданады және де оны осы құбырдың диаметрінен компенсацияланатын мүмкіндікті азайту ұзындығы 0,105 метр болып қабылданады. Және де компенсатордың ұзындығын қабылданатын ұзындығын есептейміз. Бұл жерде біз компенсатор ұзындығын тағы да оны арнайы анықтамадан алады екенбіз. Сосын келесі бізде құбырдың жұмыс жасау қысымында, бұл жерде біз жұмыс жасау қысымын үйкелу сальниктің компенсаторға үйкелу күші анықтаймыз. Бұл жерде сальникті толтырғышта сосын және де жұмыс жасау қысымында, мұнда біз жылу тасымалдағыштың жұмысты қысымын берілген керек болу керек екен, бірақ та жұмысты қысымы 0,10/5 көбейтілген 10^6 дәрежесі паскальдан аз болмауы тиіс. Және құбырдың сыртқы диаметріне тең компенсатор стаканының диаметрі белгілі болу керек. Сальникті толтырғыштың ұзындығы, болттардың саны және де толтырғыштың металға үйкелесетін коэффициенті
болу керек. Бұл коэффициентті берілген мәні 0 бүтін 10-нан 100-ден 15. Бір секциялы өстік жүктелмеген сильфонды компенсаторлардың конструкциясы бізде компенсатордың конструкциясы ту 3-120 81 сериясы бойынша бізде 10-ші суретте белгіленген сильфонды компенсаторда тарту үшін күштерден болатын ішкі қысым бізде NFS индексімен жаңағы жылу тасымалдағыштың жұмыстық қысымын сальникті компенсатордың толтырғыштық қима ауданының көбейтінісіне тең екен. Бұл жерде компенсатордың тағда тік қимасының ауданын анықтаймыз. Бұл жерде IS индекстар мен компенсатордың майысқыш элементтерінің сыртқы және ішкі диаметрлері. Сильфонды компенсатордың паттылығы компенсатордың 1 мм қысқанда паттылығын жаңа компенсатордың компенсациялайтын мүмкіндігін 2-ге бөлінген бөлінісін жаңа компенсаторды қысқандағы қаттылығына көбейткенде есептеп шығарамыз. Сальникті және сильфонды компенсаторлар коллекторлар мен өтпелі тоннельдерде қолданылады. Өйткені камераларды орналастыруды олардың құрылыс конструкциялары жеңілдетеді. Жылу желілері жер үстімен биік колонналарда және эстакадаларда орнатылғанда сальниктің компенсаторларды қолдану қарастырылмайды, өйткені пайдалану уақытында ішкі қысымен жылжымайтын тіреулерге берілетін қысым әсерінен үлкен күштер түседі. Жылу құбырларының температуралық ұзартуының компенсациялау үшін әр уақытта табиғи бұрылыстарды 90 градус және 120 градус пайдалану керек. Өзіндік компенсацияның Г және З түрін қолдануға болады. Оларды қолдануда арнайы конструкциялар жұмысын қадағалауын қажет етпейді. Өзіндік компенсация құбырдың әртүрлі диаметрлерінде және оларды әртүрлі төсеулерде қолданады. Каналдың Г тәрізді компенсаторлар қатты майысқан тармағы бар майысу радиусы бір диаметрден кіші немесе қалыпты майысы тармағымен құбырлар дайындайтын құбырлардан жасалынады. Бұл жерде бұның диаметрі 3,5 метр, ал 3,5 метр болады. Компенсатордың бір қысқандағы қаттылығынан 3,5 есе кіші болады. Ал жаңағы
саммитті компенсаторлардың жылу тасымалдағышының 2,5 мегапаскальға 2,5 мегапаскальға және де жылу тасымалдағыштың есепті температурасынан 350 градус кем немесе тең болғанда үлкен немесе тең болғанда дәнекерленген тармақтарда да қолдануға болады екен. Жылытылған құбырлар ұзартылғанда бұрышы канал қабырғасында жабыспау керек. Өйткені құбырдың қысылып қалуы мүмкін. Ұзын иығы каналдың бұрышын үлкен латоктар өлшемдермен жасайды. Г-тәрізді компенсаторлардың жылжымайтын тіреуі конструкциялары тіреу түйіндеріндегі көлденеңнен құбырлар тасымалына кедергі болмау керек. Темір бетонды шиттік жерленген тіреулі дәнекерленетін немесе хамутты тіреулі қолданылады. Табиғи компенсацияда арна бұрылыстарында температуралық деформациялар құбырдың көлденең орналасқан учаскелерінің араласуына алып келеді. Араласудың көлемі жылжымайтын тірелердің орналасуына тәуелді. Учаске ұзындығы неғұрлым үлкен болса, соғұрлым ол ұзарады. Бұл каналдардың ұзындығының үлкеюін талап етеді және жылжитын тірелер жұмысына кедергі болады. Сонымен бірге арна бұрылысында бүгінгі күні қолданылатын каналсыз төсемді қолдануға рұқсат бермейді. Өзіндік компенсацияда жылжымайтын тіреулер арасындағы қашықтық п-тәрізді компенсаторға шектелген ұзындықтан 60%-ға дейін, 100%-ға дейін қабылданады. Максималды майысу кернеуі қысқа учаскелерде жылжымайтын тіреулерге пайда болады, өйткені ол үлкен көлемге араласып кетеді. Өзіндік компенсация бар жерде құбырлар трассаның өзгерісі қарастырылмайды. Тәрізді силиконды компенсаторларды қолдануы мүмкін емес. Линзалы толқынды және шарнирлі компенсаторлары қолданысы өте сирек. Тәрізді құбырдың көлденеңнен учаскесінде Тәрізді компенсаторларға жылжымайтын тіреу орналастырса, онда ол 2 Г-тәрізді компенсаторға айналып кетеді. Алайда оны қолдануда жалпы компенсациялау мүмкіндігі төмендейді. Әдетте көлденең учаске 2 тік орналасқан учаскеге қарағанда қысқа және оның есебі жалпы ұзартылған 2 көлденең учаске мәніне тең. З-тәрізді компенсаторлар Г-тәрізден жасалады. Каналсыз төсеуде компенсатордың бұрыштық бөлігінде ұзындығы каналды төселуден 2 метр үлкен, ол құбырдың көлденеңінен қозғалуына байланысты компенсатордың иығының ұзындықтарын тексеру монтаждық сұлбаны жасағаннан кейін арнайы график бойынша жүргізіледі. П-тәрізді компенсаторлар құбырларда П-тәрізді әріппен орналастырылады. Сондықтан оны 2 сипатты буыны арқа және шығарылуы болады. Компенсатор құбырлардың тік учаскелерінде арнайы конструкция түрінде әртүрлі төсемдерде барлық диаметрде және әртүрлі жылу тасымалдағыш түрі мен параметрінде қолданылады. Жылу тасымалдағыштың параметрлері 2,5 мегапаскаль және қысымдағыштағы температура айырымы 300 градус болғанда оларды қолдану талап етіледі. Компенсатордың компенсациялау мүмкіндігін көбейту үшін немесе араласу көлемін азайту үшін оны алдын ала созылумен орналастырады. Құбырларды ұзартуда компенсатор алдымен кернеусіз күйде, содан кейін оның арқасы сыртқа қара майысып теріс мәндегі майысу туындайды. Егер соңғы жағдайларда, яғни алдын ала созылуда және жұмыс уақытында шекті жіберілетін кернеуге ие болса, онда компенсатордың компенсация мүмкіндігі алдын ала созылуы жоқ компенсаторға қарағанда 2 есе өседі. Алайда бірдей
температуралық деформация компенсациясында алдын ала созылу бар компенсатордың арқасының мөлшемі төмен болады. Онда компенсатор қуысының мөлшемдері азаяды. Компенсаторды жинақтауда оның алдын ала жылу зарылмен мәнінен қысымдағышты температура айырма 400 градус болғанда 50%-ға созады. Бұдан оның компенсация мүмкіндігі 2-ге еселенеді. Сонымен бірге компенсатордың арқасы және шығару зарады және компенсациялық мүмкіндігі әрдайым үлкен. Сондықтан компенсатордың шығаруы нашар компенсациясы бар жаққа қарастыру қажет. Сулы желілерде жылу тасымалдағыштың жылжу бағытына қарағанда ол оң жақта болады. Фотоәрізді компенсаторлар бақылауды қарастырмайды, апатсыз болады. Алайда олардың үлкен орындар, олар үлкен орын алғандықтан көп жерлерде фотоәрізді компенсаторларды қолданбайды екен. Фотоәрізді компенсаторлар әрдайым арнайы курстарда жиналмалы темір бетонды жабындармен орналасады. Компенсаторлар есептеу әдістемесі құбырлардың майысу бұрыштарында геометриялық қималары кернеумен байланысатын деформациялардағы серпімділік теориясына негізделеді. Бұл жағдайда қауіпті қимада пайда болған температуралық деформациясына құбырлар ішкі қысымы және жол тасымалдағыштың салмақты жүктемесі тағы басқа жүктемелер қосындысымен анықталады. Бұл жерде шарт үшін шарт үшін 1 бүтін мегапаскаль және де жылу тасымалдағыштың есепті температурасы 150 градус болғанда жіберілетін компенсация кернеуді табиғи компенсация учаске есебінде 0,10 мегапаскаль, майыс қыш компенсаторлар үшін 1,1 мегапаскаль деп алуға болады. Орташа шарт үшін жаңа жыл тасымалдағыштың жұмыстық қысымы. Бұл жұмыстық қысымы 1,6 мегапаскаль болады. Тәжірибе жүзінде майыс қыш компенсатордағы максималды майысу кернеулер және табиғи компенсация учаскелеріне есептер өткізіледі. Фотоәрізді компенсатордың арқа ұзындығы ол шығарылуы және серпімдік деформациялық күші қысымы құбыр ұзындығының температуралық ұзаруына дельта L байланысты арнайы номограммалар мен графиктер арқылы анықтауға болады. Номограммалар әртүрлі стандарттағы құбыр диаметрлеріне қарастырылған барлық тегіс компенсаторлар есебінде құбыр қабырғасының қалыңдығын және тармақтар түрлерін майысқан немесе дәнекерленген түрлерін ескеру керек. Түйіндік жылу камераларда бас магистраль құбырларында тармақтар құбырларын қосу үшін орнатылады. Жылулық камераларда баспалдақ, шұңқыр қарастырылады. Одан дренаждық құбыр су шығарып тастайды.
құбырларды сыртқы механикалық әсерлерді темір бетонды канал құрылымдары қорғайды. Жылу желілерінің түйіндерінде жылу камералары орнатылады. Жылу тасымалдағыш құбырлармен жылжу кезінде жылу шығынын қысқарту үшін оқшаулағыштар пайдаланылады. Сіздердің алдарыңызда бақылау сұрақтары осы тақырып бойынша жазып алып, осыған жауап жазуларыңыз керек. Жылжымайтын тіреулер сипаттамасы және түрлері, жылжымалы тіреулер сипаттамасы және түрлері, құбырлардың температуралық ұзаруы, өстік компенсаторлар сипаттамасы, радиалды компенсаторлар сипаттамасы. Біз келіскенде бұл сұрақтарды сіздер алдын ала жазып бізге жібересіздер. Содан кейін тексеріп, біз келесі сабаққа кірісеміз.